Жылдам хабар алғызған. Қазақтелеком абоненттеріне ID-фон қызметін ұсынып отыр. Бұл деректерді интернет арқылы тарату желісі бойынша ұйымдастырылған телефонның жаңа қызмет түрі. Әлемде кең жолақты интернетке қосылған SIP телефон байланысы үлкен сұранысқа ие болса, Қазақстанда ол енді қолданысқа еніп жатыр. ID-фон қызметіне бір рет қосылу арқылы компания оның барлық қызмет түрлеріне қол жеткізе алады. Бұл жекеменшік кеңсе телефон станцияларын қондырудағы шығындарын үнемдейді. ID-фон қызметін тек бір кеңсе аумағында ғана емес, жоғары жылдамдықтағы интернетке ену арқылы еліміздің кез келген жеріне пайдалануға болады. Тек алдымен кең жолақты интернет қызметіне қосылу қажет. Сонымен қатар бұл телефон түрінің барлық қызмет спектрі мен жеке шотын веб-портал арқылы басқаруға болады. Бүгінде ID-фон қызметіне деген қызығушылық бизнес секторы және жеке тұлғалар тарапынан қызығушылық жоғары екендігін байқауға болады. Жалпы, ID-фон дегеніміз – бұл телефонияның жаңа зор мүмкіндіктері. Әсіресе SIP хаттамасы негізінде мәлімет тарату жүйесі арқылы көптеген ыңғайлы жұмыстарды ұйымдастыруға болады. Ол үшін міндетті түрде кең жолақты интернет желісіне тарифтік жоспарға сәйкес қосылу қажет. Ал Қазақтелеком акционерлік қоғамы ұсынып отырған IP телефония сіздің қаржыңызды үнемдеуге және әлемнің кез келген әлемдегі абоненттермен еркін сөйлесуге мүмкіндік береді. ID-фон қызметі шағын және орта бизнес үшін кең мүмкіндіктерге жол ашады. Оның көмегімен бірыңғай желісі мен нөмірлері бар виртуалды шағын ATC ұйымдастыруға болады. Бұл қызмет бекітілген және мобильді телефон арасындағы айырмашылықты сезінбеуге мүмкіндік береді. Яғни мұнда бейне және конференц байланыс орнатуға болады. Сондай-ақ Қазақстан ішінде қалалық нөмірлерге қоңырау шалу тегін. Мегалайн және IDNet ғаламторына қосылуда бірнеше тарифтік жоспары бар. Сонымен қатар абоненттер IDTV сандық телевидениесіне қосылу мүмкіндігіне ие болады. Ал IP телефонияны қоса алсаңыз, сіз 90 телеарна көре аласыз. Оның қатарында кейбір кабельдік телеарналарда жоқ арналар да бар. Бір ақы төлеу арқылы сіз үш қызмет түрін пайдалануыңызға болады. Атап айтар болсақ, интернет, IP телефония және сандық телевидение. Бұл ретте біраз жеңілдіктер қарастырылған. ID-фон қызметі – бұл тек қана жоғары сапалы телефон байланысы ғана емес, кең жолақты интернетке қосылуға да толық мүмкіндік береді. Ол үшін абоненттерге төрт порталды модем, SIP терминалы немесе адаптерлер қажет. Әйгерім Ізбергенқызы, Бейбіт Нұрсейіт, жаңалықтар.